Саламатсыздар ма әріптестер? Мынау қазіргі уақыттағы бізде пациенттерді қабылдау және оларды направление беру бойынша сұрақтарға қысқаша инструкция жасадық. Сол инструкцияларды таныстырып өтеміз. Мына инструкцияны үшін саламат егерін жасадық. Саламат егер айтылып жатқан кезде қалып кеткен жағдайлар болатын болса, ескертіп жіберіп отырса, толықтырып өтіп өтірек. Үшін учаскелік дәрігер мен участковый медсестралардың жұмысы. Участковый мына жерде медсестра. Учаскедегі медсестраның основной приказы, 90-шы приказ. Сонымен жұмыс жасайсыздар. Енді бұл только медсестраның осы ғана жұмысы бар деген сөз емес, бұл основной бүгінгі күндегі сұрақтар туындап жатқан жұмыстарының инструкциясы. Бірінші жағдай, медсестра патронаж қояды. Патронаж бұл жалпы профилактикаға кіретін повод обращения, и бұл қай жағдайларда қояды. Медсестра патронаж мысалы бірінші жағдай, бұл балалар, туылған балаларды үйге шыққан кезде алғашқы күндерде патронаж жасайды, или жаңағыдай универсальный, прогрессивный патронаждағы балаларды соларға жасалады. Екінші, беременнелерге жасалады. Үшінші, туған әйелдерге. Егер жаңа туған балаларға патронаж жасайтын болса, повод обращения патронаж деген таңдайды. Одан кейін балаларға Z38 деген диагноздан таңдайды. Услугаға патронаж медицинская сестра деген услуганы таңдайды. Егер медсестра беременнің үйіне баратын болса, патронаж Z35-ің ішінен таңдалады. Основной бұлар жаңағыдай рисктегі әйелдер болған екен, Z35-тен таңдаған дұрыс негізі. Үшінші, жаңа туған әйелдерді міндетті түрде патронаж жасау керек. Врач бар, мысалы медсестралар, допустим, патронаж жасайды, Z39-ның ішінен диагнозын таңдайды да, ана жаққа услугаға патронаж медицинская сестра дегенді таңдайсыздар. Сонымен қатар медсестралар бүгінгі күнде жаңағыдай подлежащий контингент скринингке жататын пациенттерді үй жағдайына барып шақырады, скринингке шақырасыздар, вакцинацияға шақырасыздар, сонымен қатар түрлі поводтармен үйге барасыздар. Егер скринингке шақыратын болсаңыздар, вакцинаға шақыратын болсаңыздар да патронаж дегенді қоясыздар да, Z00 деген диагнозды қоясыздар да, просто описание скринингке шақырылды, вакцинацияға шақырылды, сондай нәрселерді жазасыздар. И сонымен қатар учеттағы науқастар, жалпы ауырып жатқан науқастар болуы мүмкін, олардың үйлеріне барып, жалпы жағдайын білу мақсатында барасыздар, немесе дәріні ішіп жатқан дәрісінің соның бақылау үшін барасыздар деген сияқты жағдайлар болатын болса, патронаж дегенді таңдайсыздар да, уже ол кезде диагнозын жазу керек. Диагнозын жазып, қандай аурумен соны не істеу керек. Енді сонымен қатар осы жерде ескерілмеген жағдайлар болатын болса, патронаж таңдайсыздар да, Z00-ді таңдауға болады. Астына бірақ услугаға патронаж медсестра деп таңдайсыздар. То есть, учетті үй жағдайына қарайтын болсаңыздар, патронаж и учеттің диагноз қоясыздар. Егер учетта тұратын пациент поликлиникаға келетін болса, мына жерде онда динамический наблюдение деген таңдап учеттаға диагнозын қоясыздар. Бұл патронажға қатысты. Патронаж профилактика. Екінші, актив. Актив бұл инструкция бойынша заболевания кіреді, то есть ауруларға кіреді. Актив екі жағдайда жасалады, дистанционный жасалады или на дому жасалады. Енді активті қай уақытта жасалады? Скорыйдан үйде қалтырылған пациенттерге актив берілген кезде жасайсыздар, стационардан шыққан пациенттерді жасайсыздар, сонымен қатар поликлиникадан кейде активтер беріледі, соларға аурулары бойынша жасайсыздар. Яғни бұл инструкция бойынша
актив повод обращениені таңдайсыздар, диагноз Z92-ні таңдайсыздар. Егер басқа аурулармен тұратын диагноздарды таңдау үшін основной диагноз мынау болады да, ана қосымша ауруларын оларды сопутствующие болып кіргізуге болады. Бірақ актив диагноз Z92-шіне таңдайсыздар и ар жағында прием болады. Актив СМР деген бар, актив медицинская сестра деген. Сол услуганы таңдайсыздар. Үшінші негізгі сұрақ бүгінгі күндегі скрининг. Медсестралар, яғни келген балалардың скринингі бар, үлкендердің скринингі бар. Скринингке шақырған кезде бүкіл балаларға или взрослый контингенттерге БСК, сахар, глаукома, онкология тексерілетіндер. Скрининговый карта ашасыздар, сол скрининговый картаның ішіне услугаларды саласыздар. Только через скрининговый карта. Скрининг бар. Острые заболевания басқалары өтпейді. Скринингке подлежащийлерді и приказ бойынша только подлежащий возрасттағы адамдарды ғана таңдайсыздар. Егер ол подлежащий возрасттағы адамдар таңдамасаңыздар, сіздерде ошибка береді. Сондықтан да подлежащий возрастты обязательно ескеру керек. И барлық жұмыстарды скрининговый картамен жасайсыздар. И каждый өзінің қай ауру түрінде тексерілуге келді, соның өзінің зеткасын қоясыздар. Ол скринингке қатысты. Детский нелерге жүретіндер, узкий специалисттерге жүретіндер жіберген кезде скринингті жаңағыдай немен қарау керек? Целевая группаға, қай целевая группаға, қай узкий специалист или там анализ жататыны. Осы скринингке келген пациенттерді прием медсестра жасап болған екен, ол пациенттерді сіздер жаңағыдай балаларды невропатологқа, хирургқа деген сияқты узкий специалисттерге жібересіздер. Бірақ узкий специалисттерге жіберген кезде чек-лист, яғни қай возрастта бала қандай специалисттерден өту керек, соларды нақты қарап, содан кейін бар сол врачтарға жіберу керек. Бүгінгі күнде мынандай жағдайлар көп болып жатыр. Бала хирургты подлежит, скрининговый карта ашылған, бірақ пациентті хирургке острые заболевания Z00-мен жібергесіздер. Скрининг бар, только скринингпен жібересіздер. Острые заболевания вообще болмау керек. Одан кейінгі көп сұрақ школьный медсестраларда. Школьный медсестралар, яғни егер мектепте жүріп балаларды скринингтен өткізетін болса, мектеп оқушылары, олар кәдімгі скрининговый карта ашылып, осы инструкциямен өтеді. Егер мектептегі балаларда, допустим, күнделікті бір профосмотр, жалпы бұлай профилактикалық мақсатта қарайтын болсаңыздар, онда услуги по охране здоровья обучающихся деген бар, жақшада школьная медицина деген. Осы поводты таңдайсыздар, одан кейін диагнозға Z00-ді қоясыздар. Бұл қате емес, Z00-ді мынамен таңдағыңыздар. То есть бүгінгі кезде қате, сіздер, допустим, направление бересіздер или жалпы прием жасайсыздар, медсестралар, мынаған мән беріңіздер. Острые заболевания дегенді таңдадыңыздар ма, обязательно аурудың диагнозын жазу керек. Егер аурудың диагнозы жоқ па, онда мынаны таңдамайсыздар мүлдем. Мыналардың ішінен көресіздер, лебесе бізге хабарласасыздар.